Армысыздар, қымбатты телекөрермен қауым. Біздің бағдарламамыз мемлекеттік тілді үйренем деушілерге арналады. Студияда Наталья Дементьева. В эфире ежедневная познавательная передача «Мың бір сөз. Уроки казахского языка». Мы приглашаем к экранам всех желающих изучать государственный язык. В прошлой передаче мы узнали о значении служебных имен в казахском языке. Қаланың шетінде, на окраине города. Парктың ішінде, в парке. Көлдің айналасында, вокруг озера. Гүлдердің ішінде, среди цветов. Үйдің алдында, перед домом. Надеюсь, вы хорошо усвоили прошлую тему. Если нет, не расстраивайтесь. В последующих передачах мы будем повторять служебные имена. А сегодня мы рассмотрим притяжательную форму с суффиксами нк, дк, тк. Эти суффиксы, как и окончание притяжательной формы тәуелдік жалғау, обозначают принадлежность. Например, суффикс тк присоединяется после глухих согласных. Мысалы, қайрат тк. Суффикс нк ставится после гласных. Мысалы, алманыкі, жаннаныкі. Суффикс дк используется во всех остальных случаях. Мысалы, әсемдікі. Используя суффиксы притяжательной формы, также можно составлять простые диалоги. Обратите внимание, притяжательная форма существительных используется так. В начале определение, затем определяемое слово. Мысалы, мұғалімнің кітабы, книга учителя. Если вы используете суффиксы притяжательной формы нк, дк, тк, то слово с таким суффиксом может употребляться как после определяемого слова, так и без него. Мысалы, кітап мұғалімдікі или просто мұғалімдікі, учителя. Давайте сравним. Мына кітап кімдікі? Это книга чья? Мына кітап мұғалімдікі. Это книга учителя. Или мынау мұғалімнің кітабы. Это учителя книга. Или это книга учителя. Ана үй кімдікі? Это дом чей? Ана үй Мараттікі. Анау Мараттың үйі. Мына бала кімдікі? Это чей ребенок? Мына бала әсемдікі. Это ребенок әсем. Или же мынау әсемнің баласы. Мына сурет кімдікі? Это чей рисунок? Мына сурет Анардікі. Это рисунок Анар. Мынау Анардың суреті. Мына өлең кімдікі? Это чье стихотворение? Мына өлең Абайдікі. Это стихотворение Абая. Или же мынау Абайдың өлеңі. Бүгінге осы. На сегодня все. Встретимся завтра в программе «Мың бір сөз». Бізбен бірге қазақ тілін үйреніңіздер. Көріскенше аман сау болыңыздар.